Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Қайда барсаңдар, достар, жол болсын. Наурыз мерекелерімен. Желбіретіп көк туды, бойзыңды, кім қандай жүз, кімде қандай ру, бұл біздің менталитет қой бұл. Қусаң интеллигент нақу. Балотелли айтпақшы, Барса екі стадионы бар әлемдегі жалғыз клуб. Камп Ноу ресми матчтар үшін, Бернабеу жаттығу жасауға. Иә, Барса Бернабеуге барса. Вот это поворот! Алғаш рет Эль Классикода екі команда основной жейделерін кимеді. Тарихи матч. Интернетте солай жүр ғой. Неге основной емес? Өйткені жайып қойған кептіріп. Десең. Арзан-арзан әзілдер бар. Барса в гостях, ол түсінікті. Реал 120 жылдығына арнайы бұл матчқа жейде жасатты. Қара түсті. И қара жамылып кетті. Аубамеянг дубль жасады. Жалпы Барса үшін соңғы 8 матчта 9 гол. Бұрыштағы Арсеналға темекісін тұтатып беріңдер. Ауба, 21 ғасырда Реалға қарсы 5 ойын қатарынан гол соққан алғашқы ойыншы. Прости, если трахнул. Кешегі соққан голын Dragon Ball Z үлгісінде тойлады. Анимешниктер түсінеді. Емделе-емделе шаршаған Дембеле командаға дем берейін деп шешті. 2022-де ол Ла Лигада 7 ассист жасады. Топ-5 лигадағы үздік көрсеткіш. Және мұның бәрін соңғы 5 матчта жасаған. Мне срочно к врачу. Араухо Бернабеуде Реалға басымен гол соққан Барсаның соңғы 10 жылдықтағы алғашқы қорғаушысы. Үй жануарларының өз қожайыны адалдығымен берілгендігі жайлы әңгімелердің кезекті дәлелі. Реал 2018 жылдың қазаннан бері Барсадан алғаш рет 4 гол өткізіп алды. Лопетегиді қуған кешше? Ой, бәлә. Шығатын жағы аяқпын. 21 ғасырда Барса Реалды 9-шы мәрте ірі есеппен жеңді. Паузаға қойып, көріп алсаң болады. Барсаның классикода жеңбегеніне 3 жыл бопты. Мадридтің 5 матчқа созылған жеңісі сериясы тоқтады. Хави тоқтатты. Қанекей суретке сүрші. Бапкер Хави үшін бұл екінші классико және алғашқы жеңісі. Хави осылайша 6-шы рет Барса тізгінінде қарсыластарына 4 гол соғу арқылы жеңіп отыр. Бізге тең келетіндер жоқ. Мадридтің кеше ойыны жүрмеді. Орындықтар сол күйі көтерілмей қалды. Көтергене басыңды. Айтпақшы, қолғап киген Месси Марк-Андре тер Стегеннің аяғымен тамаша ойнайтынын білеміз. Бірақ көрінбейтін үшінші аяғы бар екендігін білмеппіз. Жарайды, Виниден ұят болып қалмасын. Аяқтан шалғандай етіп көрінетіндей сурет салып берейін. Вини демекші, кешегі матчтан соң Араухоның портмонесінен Винидің кілті табылды. Ата, танкінің кілті қайда? Гави кеше шыға салып 5 рет топқа таласта жеңіп шыққан. 19 минут ойнаса да. Реалдан бірде-бір ойыншы кеше бұлай жасамаған. Гави мен Педри, болашақ Чави мен Иньеста. Классикодан кейін Реал жанкүйерлері былай деді. Просто Бензема жоқ деймін. Мбаппе, Реалға ауысасың ба? Холланд, сен Барсаға ше. Барселона 12 матч қатарынан жеңілмей келеді. 9 жеңіс, 3 тең ойын. Қалай, Еуропа лигасын жеңе ала ма? Тарихта олар бұл турнирде топ жармаған. Енді соны жасауға болады. Пікірлеріңді жазыңдар. Сау, қане, Педри, билеп жүрші. Түсіме кірдің бүгін тағы да тыныштық берші, өтінем жаныма. Мен Әбділданың қанаты, Мұрат қанат дегесін қуысың, е? Кел бері, қолыңды соз маған еңбектен тербеле, билесін өзгелер бұл битпен сөз берем, ақталат маңдай терлеткен еңбектен еңбектеп. Кел бері, қолыңды соз маған еңбектен тербеле, билесін өзгелер бұл битпен сөз берем.